Шардара қаласы бойынша биылғы жоспарланған жол жөндеу жұмыстары басталды. Жергілікті бюджет қаржысы есебінен жалпы ұзындығы 16 шақырымды құрайтын 31 көше жолы орта жөндеуден өтеді. Тағы 5 көшені жөндеуге жергілікті бюджеттен тиісті қаржы қаралып, мемлекеттік сатып алу шаралары ұйымдастырылуда. Жолдың сапасы қатаң бақылауда. Атқарылып жатқан жұмыстардың нормативтерін қатаң сақтап, сапасыз жұмыстардың алдын алу мақсатында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі, автомобиль жолдары комитетінің ұлттық жол активтері сапасы орталығы, шаруашылық жүргізу құқығы ондағы республикалық мемлекеттік кәсіпорынмен бірлесіп, жол жабанына сараптамалар тұрақты жүргізіліп, бақылауға алынған.